Сәлеметсіздер ме? Бүгін жаңа платформаның түрімен танысайық. Сабақтың бекіту сәтіне пайдалансаңыз болады. Google'да ашамыз. Flippity деп жазамыз. Бірінші ашылған Flippity неті осыны ашамыз. Мышканың жаңағы оң жағын басып, перевод дегенде орысшаға, қазақшаға аударып алсаңыз болады бетті. Енді беті ашылды бізге. Осының ішінен жасайтын жаңа жұмысымызды іздейміз. Соңына қарай түссек, сертификат тұрады міне. Нұсқаулары деген жерді басамыз. Бірнеше жазу шықты. Осы үлгіні көшірмесін жасаңыз деп тұр. Осы үлгіні дегенді басамыз енді. Содан создать копию дегенді басамыз. Осындай бетіміз ашылады. Бірінші қатарға сұрағымызды құрап аламыз. Тестті құраймыз. Сұрағымызды жазғаннан кейін дұрыс 4 жауапты енгіземіз. Дұрыс жауапты жұлдызша тұрған орынға енгіземіз. Мысалы, Аралтөбе ескерткіші табылған өңір деп жаздым. Енді жауапты енгізем. Дұрыс емес жауапты енгізем мұнда. Жетісу. Енді жұлдызша бар қатарға дұрыс жауапты енгіземіз. Атырау. Қалған 2 жауапты дұрыс емес жасаймын. Осылай 6 тапсырма беріледі мына жерде. 6 тапсырманы жасап шығасыз тест ретінде. Сұрағын қоясыз. Жұлдызша тұрған жерде дұрыс жауап, жұлдызша тұрмаған жерлерде бұрыс жауаптарды қойып жасап аламыз. Енді біз жасап болдық. 6 сұрақтайын. Мына опционс екіншіге барып алтын ұрпақ сайыс деп квиз неме деп тұрған жерге атын қойып аламыз. Одан кейін атын қойып болған ең файлға барамыз. Поделиться кірген кезде опубликовать интернете деп тұрады. Соны басамыз. Опубликовать дегенді басамыз. Окей дейміз. Интернетте дайын болды. Ссылканы копировать етіп аламыз. Плюс деген бағдар жоғар жағында плюсті басамыз да, оң жағындағы интернетке барып вставить етіп көреміз. Біздің тестіміз міне ашып тұр, дайын. Енді қайтадан бұрынғы тестімізға барамыз. Одан кейін жазулары мына үсті жағында тұрған көк жазулар асты жағына түсу керек. Сол асты жағында мына үшіншіні басқан кезде міне ссылка шықты арнайы. Соны копировать етіп аламыз парақша тұрған жерден. Копировать етіп алдық міне. Енді соны оқушыға Telegram группаңызға немесе WhatsApp веб арқылы WhatsApp группаңызға жібересіз. Қазір тексеріп көріңіз міне. Вставить Google'ға қойдық. Ссылканы алған. Біз құраған тест ашылып жатыр. Аты жөнін толық жазу керек. Өйткені сертификатқа толық шығу керек. Оқушыға ескертесіз. Аты жөніңізді толық жазыңыз деп. Мен енді тестіміз міне шықты. Тапсырып шығайық. Тестін тапсырып болғаннан кейін соңына жеткен кезімізде 6-ды тапсырып болдық. Сертификатымыз шықты. Осыған қарай оқушыны бағалап отырасыз. Сау болыңыз. Жасап көріңіз. Лайк басуды ұмытпаңыз.